Шығыс Қазақстан облысының Курчатов қаласын абаттандыруға 150 миллион тенге бөлінді. Бұл қаржы шахардағы 11 ауланы жаңалауға, аллея салуға және қылқан жапырақты саябақты жөндеуге жұмсалды. Яғни ескірген демалыс орны қоршалып, тынығушылар жүретін жерге тас төсеу көзделген. Үш бірдей субұрқақ салынып, 50 орындық қойылады. Сонымен қатар жарықтандыру жұмыстары жүргізіледі. Жалпы қазіргі таңда қала көшелерінің барлығына жарық шамдар орнатылған. Оның 500-ден астамында энергия үнемдейтін диодтық шамдар тұр. Және де қауіпсіз қала жобасы аясында 160 сыртқы бейне бақылау камераларымен қамтамасыз етілді. В целях благоустройства территории города Курчатова. Курчатов қаласын абаттандыру мақсатында 11 аула жасалып жатыр. Бүгінгі күні көлік өтетін жерлері және тұрақтары қалпына келтірілуде. Сонымен қатар Олимпийская көшесіндегі аллеяда да құрылыс жұмыстары жүргізілу үстінде. Онда балалар ойын алаңы салынатын болады.